Барлықтарыңызға сәлем, мен Қаракөз Айым. Молшылық пен ішкі тыныштық медитациясына қош келдіңіздер. Бұл медитацияны шалқаңыздан жатып орындаған дұрыс. Денеңізді барынша ыңғайлы орналастырыңыз. Енді мұрныңыз арқылы баяу әрі терең дем алыңыз. Жайлап деміңізді шығарыңыз. Көзіңізді ақырын жұмып, тағы бір рет терең тыныс алыңыз. Деміңіз іштің төменгі бөлігіне дейін жетсін. Ал дем шығарғанда бүкіл назарыңызды тыныс алуыңызға аударыңыз. Мұрын арқылы кірген салқын ауаны сезініңіз. Ал дем шығарғанда денеңізден жылы ауа шығып жатқанын сезініңіз. Әр тыныс алған сайын бойыңызға тыныштық еніп жатқанын сезініңіз. Әр дем шығарған сайын барлық шаршау мен кернеу денеңізден алыстап барады. Басыңыздың төбесінен бастап жұмсақ әрі жылы босаңсу толқыны денеңізге толықтай таралып келе жатқанын сезініңіз. Көз айналасындағы бұлшықеттер босаңсып, бетіңіз толықтай еркінсіп, мойын мен иықтарыңыздағы ауырлық кетіп жатқанын сезініңіз. Қолдарыңыз жеңілдеп, алақандарыңыз жұмсарып, толықтай босаңсып жатқанын да сезініңіз. Бұл тыныштық толқыны кеудеңізге де өтіп жатыр. Ішіңізді жылытып өтіп жатыр. Беліңізді, жамбас тұстарыңызды, аяқтарыңызды бойлай төмен сырғып, аяқ саусақтарының ұшына дейін жетіп жатқанын сезініңіз. Қазір бүкіл денеңіз тыныштыққа бөленген. Енді өзіңізді таңертең жаңа ғана оянғандай елестетіңізші. Сіз өз төсегіңізде жатырсыз. Жұмсақ көрпе мен таза жаймалардың жылуын сезініп жатырсыз ба? Денеңіз жеңіл, жаныңыз тыныш. Сіз жаңа күнді қуанышпен қарсы алуға дайынсыз. Терең тыныс алыңыз. Әр тыныс сайын бойыңызға қуат құйылып жатқанын сезініңізші. Сіз төсектен жайлап тұрып, аяғыңызды жерге тигізіп жатырсыз. Еденнің жылуын сезініңіз. Жүрегіңізде осы жаңа күнге деген шынайы ризашылық пайда болып жатыр. Сіз өміріңізге, денсаулығыңызға, жақындарыңызға, бейбіт ұйқыңызға, осы сәтке алғыс айтасыз. Ризашылық сезімі жүрегіңізден бүкіл денеңізге тарай бастайды. Жүзіңізге жылы күлкі үйіріледі. Сіз өзіңізді қауіпсіз әрі сенімді сезінесіз. Ақша сіздің өміріңізге еркін әрі табиғи түрде келіп жатқанын елестетіңізші. Сіз ұйықтап жатқан кездің өзінде де мүмкіндіктер көбейіп жатырғанын сезініңіз. Табысыңыз артып жатыр. Сіз өзіңізді молшылықтың ішінде жүргендей сезініңіз. Барлық қажеттіліктеріңіздің орындалатынын білесіз. Бұл сенім сізге тыныштық сыйлайды. Сіз таңғы асыңызды ішіп отырсыз. Хош иісті кофенің иісін сезініңізші. Әр жұтымынан ләззат аласыз. Өмірдің қарапайым сыйларына риза боласыз. Сіз өзіңізді бай адамның көңіл күйіндей сезінесіз. Өйткені шынайы байлық алдымен жүректен басталады. Енді өзіңізді жаңа көлігіңізде келе жатырмын деп елестетіңізші. Көлікті сенімді жүргізіп келесіз. Әрбір қозғалыс сізге рахат сыйлайды. Сіз өз өміріңіз үшін шексіз алғыс сезінесіз. Жол бойында күлімдеп келе жатқан адамдарды кездестіресіз. Жүрегіңізде оған жақсылық жасағыңыз келіп жатқанын сезініңіз. Сіз жомарттықтың қандай керемет сезім екенін түсініңізші. Өйткені ақша бөліскен сайын көбейетін күш қуат екенін біліңіз. Енді сіз өз жұмыс орныңызға келіп жатқаныңызды сезініңіз. Әріптестеріңіз сізді қуана қарсы алуда. Сіз өз ісіңізді жақсы көресіз. Өзіңіздің қабілеттеріңізге сенесіз. Біліміңіз бен талантыңыздың бағаланатынын сезінесіз. Жаңа мүмкіндіктерге ашықсыз. Табысыңыз күн сайын артып келеді. Сіз өмірдің сізге молшылық сыйлайтынын қабылдайсыз. Енді өзіңізді теңіздің бетінде қалқып жатқандай елестетіңізші. Су денеңізді жұмсақ тербетіп тұр. Сіз толықтай қауіпсізсіз. Ашық аспан, күннің жылы сәулесі денеңізді жылытады. Тек тыныс алып жатқаныңызды ғана естисіз. Жүрегіңіздің соғысын сезінесіз. Барлық уайым су бетінде еріп кеткендей жоғалып бара жатыр. Сіз өмірге сенесіз, өзіңізге сенесіз. Әлемнің сізді әрдайым қолдайтынын сезінесіз. Енді ішіңізден мына сөздерді қайталаңыз. Мен қауіпсізбін. Мен тынышпын. Мен өзімді жақсы көремін. Мен молшылыққа лайықпын. Менің өмірімде бәрі жеткілікті. Ақша маған жеңіл, әрі табиғи түрде келеді. Мен мүмкіндіктерді оңай қабылдаймын. Мен өз қабілеттерімді толық пайдаланамын. Менің жүрегім ризашылыққа толы. Мен өз өмірімді қуанышпен қабылдаймын. Мен жомартпын. Менің табысым күн сайын артып келеді. Менің өмірім береке мен игілікке толы. Әлем маған қамқорлық жасайды. Мен өз өмірімнің ең жақсы кезеңіне қадам басып келемін. Енді алақандарыңызды баяу жұдырыққа түйіңіз. Содан кейін қайтадан ашыңыз. Әр ашқан сайын молшылықтың энергиясы қолдарыңыз арқылы өміріңізге еніп жатқанын елестетіңізші. Тағы бір рет жұдырық және ашыңыз. Сіз қабылдауға дайынсыз. Сіз өміріңіздің барлық игілігін қабылдайсыз. Енді қайтадан тынысыңызға назар аударыңыз. Терең дем алыңыз. Жайлап деміңізді шығарыңыз. Денеңізге қуат қайта оралып келеді. Қол саусақтарыңызды қозғалтыңыз. Аяқ саусақтарыңызды қимылдатыңыз. Иықтарыңызды сәл қозғалтыңыз. Бетіңізге жеңіл күлкі ұяласын. Тағы да бір рет терең тыныс алыңыз. Өзіңізді сергек, жеңіл, қуанышты, сенімді күйде сезініңізші. Дайын болған кезде көзіңізді жайлап ашыңыз. Осы тыныштық, молшылық пен ризашылық сезімі сізбен бірге күні бойы сақталсын. Сізге бейбітшілік, қуаныш және өмірдің барлық игілігі серік болсын.